қас пішінін таңдарда бет әлпетінің барлық ерекшелігін ескеру қажет. Оның тек әдемі болуы жеткіліксіз. Дұрыс таңдалған қас үлгісі өңіңізді аша түспек. Тіпті күнделікті макияжды да алмастыра алады. Самые часто встречаемые формы лица это кеңінен таралған бет пішіндері сопақ, домалақ, үшбұрышты және төртбұрышты. Егер бетіңіз сопақ болса, қас пішіні бұрылыссыз тіктеу немесе сәл домалақтау болған жөн. Домалақ бетті жандарға үшкір, яғни доға тәрізді қас пішіні жарасады. Мұндай қас үлгісі қабақты ашады. Үшбұрышты бетке доға тәріздес не бұрылысы анық емес қас үлгісі үйлесімді болмақ. Ол кең маңдай мен кішкентай жақ арасындағы тепе-теңдікті орнатады. Ал төртбұрышты бет пішінінің негізгі ерекшелігі жақтың үлкен болуы. Оны визуалды түрде кішірейту керек. Мұндай жандарға доға тәрізді, бұрылысы айқын емес, домалақтау келген қас үлгілерін таңдаған дұрыс. Есть определенная схема моделирования. Қас әрлеуде белгілі бір ережелерге негізделген модельдеу схемасы бар. Оған сәйкес қастың негізгі 5 нүктесі болады. Мынау бірінші нүкте. Екінші, үшінші, төртінші және бесінші. Қастың қай жерден басталатынын түсіну үшін мұрынның шетінен көздің ішкі қиығына дейін түзу сызық жүргізу керек. Ал қастың ұшын анықтау үшін мұрыннан көздің сыртқы қиығына дейін түзу сызық сызамыз. Және ең биік нүктесін табу үшін тіке қарап тұрған кезде қарашықтың шетінен түзу сызық жүргіземіз. Белгілеп алған негізгі нүктелерді өзара байланыстырып шығамыз. Осындай қарапайым ережелер бет әлпетіңіз бен қасыңыздың үйлесімді болуына көмектеседі. Сонымен қатар қастың қалыңдығы мен түсі де маңызды рөл атқарады. Мамандардың айтуынша, қас шаш түсінен 1-2 реңге ғана ерекшеленуі тиіс. Чтобы бровь смотрелась более натуральной, мы қас табиғи көріну үшін алдымен қастың төменгі сызығын, сосын үстіңгі сызығын далаппен бояймыз. Жаққышта қалған бояуды қастың ұшынан басына қарай жағып шығамыз. Сосын қиғашталған қылқаламның көмегімен консилерді төменгі сызық бойынша жағып шығамыз. Және соңында қасқа арналған сабынмен немесе гелмен сәндеп қатырамыз. Қас сабыны қатты қастарға, ал гел жұмсақ, жұқа қастарға жарайды. Бүгінгінің сәні табиғи қас үлгісі. Нақты контурда қанық бояуда сәннен қалды. Сондықтан артық қастығына теріп, табиғилықты сақтап қалуға тырысыңыз.